Rajab ayı bul Hijra kün tüzbesindegi 7-nji ay. Әрі ол Аллах тағала олар туралы былай деп айтқан қасиетті айлардың бірі. Расында Аллахтың қасында айлардың саны 12. Аллах көктер мен жерді жаратқан күні оның кітабында осылай деп жазылған болатын. Бұлардан төртеуі құрметті айлар. Әрі ол сондай-ақ өзінен кейін келетін игілік пен берекенің айлары болып табылатын Шағбан мен Рамазанның кілті тәрізді. Раджаб айы исламға дейінгі арабтар ұлықтайтын айлардың бірі болатын. Әрі оның аталуы тағзым ету деген мағынаны білдіретін тәрджип етістігінен шыққан. Өйткені арабтар оны тағзыммен ұлықтап, онда соғысуды тастайтын. Кейбір ғалымдар исламға дейін надандық кезінде арабтарда осы айдың 14 аты болған деп айтқан. Олардың ішінде әл-асам, үнсіз, өйткені онда қарудың қақтығысы естілмейтін. Әрі әл-асап, жауатын. Өйткені олар бұл айда Аллахтың мейірімі жаңбыр сияқты жауады деп сенетін. Харим – ежелгі. Өйткені оның қасиеттілігі ежелден. Мұқим – тұрақты. Өйткені оның қасиеттілігі бектілген деп сенетін. Ал әлде бір нәрсенің есімдерінің көп болуы оның ұлықталуына нұсқайды. Раджаб айының исламдағы орны мен артықшылығы өзге айлардан ерекше. Тек онда басқа қасиетті айларда орнатылғандай арнайы ғибадат түрлері бекітілмеген. Өйткені Аллахтың елшісінен саллаллаху алейхи вассалям бұған нұсқайтын еш нәрсе келмеген. Шейхул Ислам Ибн Таймия былай деген. Раджаб айының жеке артықшылығы, немесе ондағы ораза ұстаудың, немесе кейбір күндерін оразамен ерекшелеудің абзал екендігі, немесе оның ішінде рағайып сияқты артықшылықтар туралы хадистерге келер болсақ, олардың барлығы ойдан тоқылған өтірік болып табылады. Әрі Ибн Қайым Аллах оны рахымына бөлесін былай деген. Раджаб айында ораза ұстаудың артықшылығына қатысты. Не ол айда белгілі түндерді намаз оқумен өткізуге қатысты айтылған хадистердің барлығы ойдан тоқылған өтірік болып табылады. Сондықтан да осы айда жасалатын, әрі көптеген адамдар соларға түсетін, мысалы оны рағайып және әлфия сияқты және басқа да намаздармен, немесе осы айда зекет беру, немесе оның кейбір, немесе барлық күндерін ораза ұстаумен, немесе оның 27-ші түнін ол Исра және Миғраж түні деп пайыммен арнайы ғибадаттармен ерекшелеу сияқты дінге енгізілген жаңалықтардан сақтану керек. Бірақ адамның әдетте істеп жүрген түндерде тұрып намаз оқу, ораза ұстау, умра жасау сияқты ғибадат амалдарын Раджаб айында көбірек істесе, әрі осы орайда осы амалдарды Раджаб айында көбейтудің ерекше артықшылығы жоқ деп сенсе, онда бұда тұрған айыпты еш нәрсе жоқ. Әрі бұл оның Рамазан айына деген дайындығына айналады. Әрі осы тұрғыдан Раджаб жел, Шағбан бұлыт, ал Рамазан жаңбыр сияқты. Ал кім Раджабта еш нәрсе екпеген, әрі Шағбанда еш нәрсені суғармаған болса, сол қалайша Рамазанда жеміс алмақ.